Назарларыңызда бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы студияда Мирамгүл Салқынбаева. Армысыздар. Алда көретіндеріңіз. Қарағандының Қызылжар ауылында су тасқыннан кейін 81 миллионға жөнделген мектеп қираудың алдында тұр. Көп басып, едендері шіріген ғимаратта 105 оқушы 4 ай бойы оқып келген. Төтенше жағдайлар департаменті көктемгі су тасқынның алдын алу бойынша шараларды бастап кетті. Облыста су алады деген 33 елді мекен ерекше бақылауға алынған. Тілдерді дамыту басқармасының өкілдері орталық базар аумағындағы шағын кәсіпкерлік нысандарын тексерді. Өткен жылы көрнекі ақпарат пен жарнамалардың 1000-нан астам қате жазылғаны анықталған. Қарағандының Қызылжар ауылында су тасқыннан кейін 81 миллионға жөнделген мектеп қираудың алдында тұр. Көк басып, едендері шіріген ғимаратта 105 оқушы 4 ай бойы оқып келген. Ақыры ата-аналармен бірге мұғалімдерде дабыл қаға бастапты. Қазір балалар көрші елді мекенге қатынап оқып жүр, ал жұмысты сапасыз жүргізген мердігерлер осымен екінші рет олқылықтарды жойып жатқан көрінеді. Жаз бойы мектепте жөндеу жұмыстары қызу жүргенде ата-аналар мен мұғалімдер төбесі көкке жеткенде қуанып еді. Бірақ оқу ордасының табалдырығын аттағанда халық жағамызды ұстадық дейді. Бөлмелердің сыз тартқаны былай тұрсын, едендеріне дейін шіріп кеткен. Ал көктің иісінен есік терезелерді ашқанын өзінде еркін демалу мүмкін емес. Омырадан байтышыға шыққан мұғалімдерден, ұстаздардан. 2015 жылы тасқын суы басқан бұл мектептің төбесі опырылып, қабырғасы да жарыла бастаған еді. Үш жылдан кейін мердігер компания ғимаратты 81 миллионға жөндеп шығады. Бірақ жаз бой жүргізілген жұмыстардың сапасыз болатынын жергілікті биліктегілер де білмедік дейді. Жаңағы жұмыстардың бәрін кепілдеме бойынша, жаңағы біздің шағым хатымыз бойынша мердігер өзі қайттан жөндеп беруге болады. Мынау ағаш қолдарын алып, орнына цементтен бетондап деп береміз деп отыр. Бірақ 7 жылдық кепілдік мерзім аясында мектепті жанарамыз деген мердігер компаниясынан ешкім көрінбейді. Қайта жөндеу жұмыстарына ауыл жұрты бір кісідей кірісіп кеткен. Ал 4 ай бойы көк иісінің ортасында білім алып келген оқушылар көрші елді мекенге қатынап жүр. Айжырқын Сисе, Мирамгүл Салқынбаева, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Төтенше жағдайлар департаменті көктемгі су тасқынның алдын алу бойынша шараларды бастап кетті. Ақпанның соңғы 10 күндігінде күн жылы бастайды деп жоспарлануда. Шара аясында облыста су алады деген 33 елді мекен ерекше бақылауға алынған. Ал биыл облыс бюджетінен тасқынды болдырмау мақсатында 2 миллион теңгеге жуық қаржы бөлінген. Аймағымызда биылғы түскен қардың қалыңдығы 20 сантиметрдің айналасында, ал тоңның қалыңдығы 75-150 сантиметр аралығында. Бұл шама қалыпты, тіпті кейбір жерде төменгі дәрежеде. Дегенмен Нұра өзенінің бойында қардағы судың қоры 55%, яғни шамадан тыс көбірек екен анықталды. Бүгінде облыста автомобиль жолдардың 53 учаскесіндегі су құбырлары көктемгі мезгілге дайын. Аймағымызда 33 елді мекенде су тасқынының алдын алу мақсатында жөндеу жұмыстары атқарылуда. Сондықтан бұл орындар ерекше бақылауда болмақ. Бұл 33 елді мекен, жаңағы әрі мекендер емес, оның басындағы инженерлік жұмыстар жалпы осы 19-шы кейбір шаралар 20-шы жылға жаңағындай жоспарланған болатын. Ол елді мекендердің басындағы инженерлік жұмыстардың бәрі бізге анық, сондықтан ол іске асыру ғана тек қана жергілікті атқарушы органдарға байланысты, және де біз де оған бақылау жасап отырамыз. 2018 жылы жаз күз айларында су тасқынына қарсы 26 шақырым жерде қорғаныс дуалы тұрғызылды. Өңірде құтқару жұмыстарына 7,5 мыңдай адам жұмылдырылып, 2,5 мыңнан астам техника мен 400-ден артық құрал жабдық қолданылмақ. Сонымен қатар жергілікті әкімдіктер және тұрғындармен тиісті жұмыстар жүргізілуде. Бүгінде 550 мың текше метр қар сыртқа шығарылды. Күн жылғанша Самарқанд ынтымақ су қоймаларындағы су қорын ең төменге дейін жеткізу жоспарлануда. Облыс бойынша бүкіл шаралар екі жоспарға сәйкес жаңағы іске асырылып жатыр. Ол бірінші, ол республика бойынша жол картасы, республика бойынша жол картасы. Екінші,
инженерлік жұмыстар жоспары облыс бойынша бекітілген. Үлкен жаңағы жол картасын алсақ, 74 шараның ішінен 66-сы қазір іске асырылған болатын, 8-і қазір жаңағындай бақылауда. Ол бүкіл жұмыстары осы жылы аяқталады. Биыл өңірде қар аз дегенмен көктемде қар бірден еріп кетсе немесе жаңбыр көп жауса, ол да қауіп туғызуы мүмкін. Енді тасқынға қарсы дайындық көктем 2019 республикалық командалық штабтық оқу-жаттығу шарасы кезеңінде толық тексеру жұмыстары орындалады. Оқу-жаттығу ақпанның 27-28 күндері атқарылады. Қазіргі таңда өңірде су тасқыны болуы мүмкін жағдайда облыс бюджетінен 8 миллион теңге және авариялық құтқару техникалары мен азық-түлікті қосымша қорда сақтау қарастырылуда. Жаңабек Нар, Айдын Жаққан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда 2018 жылы көрнекі ақпарат пен жарнамалардың мыңнан астам қате жазылғаны анықталған. Оның 85% түзетілді. Тілдерді дамыту басқармасының өкілдері орталық базар аумағындағы шағын кәсіпкерлік нысандарын тексерді. Ал ондағы қате жазылған көрнекі ақпараттар мен жарнамалардың иелеріне ескертулер жасап, тиісті ережелерді түсіндірді. 2018 жылы көрнекі ақпараттар мен жарнамаларға сауаттылық айлықтары аясында 5500 нысан тексеріліп, оның 1040-нан қателік анықталған. Былтырдан бастап айлық акциясы жылына 4 рет өткізіледі. Онда өңірде рейд жүргізіліп, ескерту алған мекемелер тексеріліп, қоғам белсенділері тіл жанашырларымен бірге тиісті жұмыстар атқарылады. Рейд барысында 20-30 нысан қадағаланады. Тілдерді дамыту басқармасында бұл келеңсіздіктерді мәжбүрлеп түзетуге құқық жоқ, кәсіпкерлерде құлық жоқ. Бұрындары жергілікті әкімдіктермен кәсіпкерлер келісетін. Көрнекі ақпаратты білмес бұрын, орналастырмас бұрын, лицензиялы электронды портал арқылы келісу жүзеге асыратын болған. Содан кейін барып қана оны орналастырған. Осы 2016 жылдан бастап бұл функция алынып тасталған. Сол себепті де қазір кәсіпкерлер тек қана архитектура сәулет бөліміне ғана келісіп, ал бізде ондай функция жоқ. Бірақ біз осы басқарма және жергілікті тіл саласының мамандары әдістемелік көмек көрсетуге әрқашан әзірміз. Тілдерді дамыту басқармасының өкілдері орталық базарда жүргізген рейд барысында 20-дан астам кәсіпкерлік мекемесі тексерілді. Олардың көбісі көрнекі ақпараттарын орыс тілінде жазған. Сондай-ақ қолданылған сөздердің орындары ауысып кеткен, немесе латын әліпбиіндегі әріптер дұрыс жазылмаған. Мұндай қате жазбалар қаламызда жетерлік. Осынау түйткілдер шаһарымыздағы жаппай қоғам белсенділерінің атсалысуымен ғана шешілуі мүмкін. Тілдер комитетіне хабарласып, жаңа қай жерде қателіктер тұр, қай жерде бірақ тілде жазылған, сол мәселелерді өзім хабарласып, телефонмен звондап, солай істеп жатырмыз. Тілдерді дамыту басқармасы кемшіліктер жіберген түрлі мекемелерге ескерту жасаудан бөлек, прокуратура арқылы да жұмыстар жүргізе алады. Ол үшін прокуратураға арнай шара өткізетін жайында тіркеп, жоспарлы тексеріс жасауға болады дейді тіл мамандары. Жаңабек Нар, Айдын Жаққан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда мобильді жұмыспен қамту пункті өз жұмысын бастады. Ол адамдар көп шоғырланатын орындарда тұрып, жауапты мекеме мамандары тұрғындарға жаңа жұмыс орындарын ұсынады. Аталмыш жоба енді бір апта бойы Шалғайдағы елді мекендерді аралап, жұмыссыз жүрген жандарға қолдау көрсетпек. Екі қолға бір күрек таппай жүрген жандар мобильді жұмыспен қамту пунктіне келіп жүгіне алады. Мұнда жұмыспен қамту орталығының мамандары мен атамекен кәсіпкерлер палатасының кеңесшілері көмек көрсетеді. Сондай-ақ сұранысқа ие мамандық бойынша қысқа мерзімді оқыту курсынан өтуге де болады. Тіпті бизнес бастау жобасы арқылы өз кәсіптерін ашу мүмкіндігі бар. Жұмыс істеп жүргендердің бірі қала тұрғыны Айгерім Әлтаева. Ол мамандығы бойынша жұмысқа орналасу үшін барлық мүмкіндікті пайдалануда. Жұмыспен қамту пункті жайында естіген бойда бірден осында келген. Мамандығым есепші. Бірнеше жыл болды бітіргеніме. Тәжірибем жоқ. Сол үшін жаңа мамандардан кеңес алып, бірнеше жұмыс орындарды ұсынды. Соларды барып қарастырам.
Мұндай жылжымалы орталық арнай адамдар көп шоғырланатын жерде орналасқан, қай күні және қай жерде болатындарын білу үшін жұмыспен қамту әлеуметтік желісіндегі парақшадан біліп отыруға болады. Орталық бір апта бойы қала аумағынан бөлек Шалғайдағы елді мекендерді аралап, жұмыссыз жандарға қолдау көрсетеді. Бұл мобильді жұмысқа тұрғызу пункті мынау автокөлікпен мынау қаланың түкпір-түкпірінде әрбір точкаларында шығып жұмыс жасайтын болады. Бос жұмыс орындары вакансиясының базасы бәрі осы жерде бар. Сол бойынша жаңағыдай тікелей жолдама жібере алады. Сонымен қатар жаңа мамандық алғысы келсе кәсіптік оқуға жолдаймыз. Кәсіпкерлік негіздерін оқуға жолдамалығы болады. Және де мысалы үшін өз ісін ашуға соған кеңес беріп, қалай алу керек, қалай жолдарын түгел мемлекет тарапынан қолдау шараларын бәрі жерде түсіндіреміз. Бұдан бөлек жыл басынан бері Қарағанды базарлары мен теміржол вокзалында 4 пункт жұмыс істеуде. Мұнда ашылған күннен бастап 1000-ға жуық адам жүгініп үлгерген. Олардың 180-і қысқа мерзімді оқу курстарына жазылса, 700-ге жуығы мемлекет тарапынан ұсынылған бағдарламалар бойынша кеңес алды. Айжырқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Кеңес әскерінің ауған жерінен шығарылғанына 30 жыл толуына орай қарағандылық ауған ардагерлері медальдармен марапатталды. Облыс әкімшілігі тарапынан сыйақылар тағайындалып, соғыс отын өз көздерімен көрген ер жүрек азаматтардың құрметіне концерттік бағдарлама ұсынылды. Айтулы кешке жат жерде өлім құшқан сарбаздардың аналары да қатысты. Осыдан 30 жыл бұрын 18 жастағы жауынгерлер отан алдындағы борыштарын өтеу үшін ауған жеріне аттанады. Кешегі бала мойнына қаруын асынып, майданда от қышады. Аяқ қолы балғада ер азаматтар елге жаралы оралып, ал кейбіреулерінің өмір оты туған жерінен жырақта сөнеді. Еңіреген аналары мен қаруластарының өлімін көрген ер жүрек батырлар сол күндерді бүгін қайғыра еске алады. Талғат Жақашев 1986-1989 жылдары 100-ші полкта аға сержант болып парызын орындаған. Бүгін ол ардагерлер құрметіне ұйымдастырылып отырған шарада медаль алып, марапатқа ие болды. Еліміздің бейбіт аспанын ешқашан бұлт торламаса екен дейді ардагер. Арнайы осы 30 жылдыққа істелінген арнайы медальдермен, мерейтойлық медальдермен марапаттады бәрімізді. Бізде ризамыз. Енді өзімнің қарулас достарымды 30 жылдық мерейтойымен құттықтаймын және қала халқын, қаламыздың 85 жылдығымен құттықтаймын. Қазіргі таңда Қарағанды облысы бойынша 1544 ауған соғысының ардагері бар. 80-ші жылдардың соңында аймақ бойынша 2000 жас азамат әскерге тартылып, оның 86-сы елге қайтып оралмайды. Шара барысында майданда қаза тапқан сарбаздардың рухына естелік сөздер айтылып, аналарына гүл табысталды. Сонымен қатар 20 ауған батырына медаль тағылып, 100 000 теңге көлемінде сыйақылар тағайындалды. Қарағанды облысы бойынша қорғаныс істері департаментінің басшысы Қайрат Әбішев қаруластарын құттықтап, мұндай шаралардың ұрпаққа өнегесі мол екендігін атап өтті. Бүгін жаңа қатыстық, соғысқа қатыстық көрдік, өлімді де көрдік, қаза да көрдік. Өзі ол кезде біз патриоттық рухмен жаңағы барып, бәрі неге қиыншылықты өттік те дайын болдық. Қазіргі мынау елбасы жолдауы бойынша биыл жыл жастар жыл деп айтты. Ойлаймын, мынау жаңағы бүгінгі шара залдағы жастарға ол үлгі болады деп, жақсы үлгі болады. Ауған соғысының құрметіне ұйымдастырылатын шаралар облыс көлемі бойынша бір аптаға жалғасын табады. Өңіріміздің өзге де аймақтарының ардагерлеріне құрмет көрсетіліп, медальдар тағылады. Аягөз Тұрсынбай, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Тәртіп сақшылары кәмелет жасқа толмаған жастардың өміріне алаңдаулы. Октябрь аудандық полиция қызметкерлері тұрмыс тіршілігі нашар отбасыларда тәрбие алып жатқан балалардың жағдайымен танысып, ата-аналарына түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Жасөспірім заң қауіпсіздік атты акциясында өтіп жатқан бұл шаралар 15 ақпанға дейін жалғасады.
уже понимаете, что вы несете полностью ответственность за своих несовершеннолетних детей, так как вы мама. Так, и школу без уважительной причины они не должны пропускать. Все хорошо. Бұл Елена Тужикованың баспанасы. Елена бүгінде 4 баланы тәрбиелеп отыр. Оның біреуі кәмелет жасқа толмаған. Тұрмыс тіршілігі төмен болса да, ол балаларына барынша жағдай жасауға тырысамын дейді. Бірақ өздеріңіз байқағандай, бұл үйде қауіпсіздік шаралары сақталмаған. Тіпті төбесі құлауға шақ тұр. Шаңырақ иелері үйге жөндеу жұмыстарын қаржының жоқтығынан жүргізе алмайтындығын айтады. Елена Викторовна жеке көлігі болмағандықтан жұмысқа да орналаса алмайтын көрінеді. Құжатты жасату үшін бір мекен жайда тіркеуде болуы керек. Бірақ әзірге бұл кісіде ол да жоқ. Все большие, вот самый маленький. Төрт балам бар, балаларыма барынша жағдай жасауға тырысудамын. Олар еш себепсіз сабақтарын босатпайды. Жеке куәлігім мен тұрақты тіркеуім жоқ болған соң жұмысқа орналаса алмай жүрмін. Тәртіп сақшыларының айтуынша, бүгінгі таңда Октябрь аудандық полиция бөлімшесінде дәл осындай тұрмысы төмен 100 отбасы және кәмелеттік жасқа толмаған 71 бала тіркеуде тұр. Олармен арнайы мамандар жұмыс жасап, алдын алу шараларын жүргізіп жатқан көрінеді. Сондай-ақ осы акция аясында полицейлер оқушылар үшін арнайы білім ордаларында тәрбиелік мәні бар түрлі шаралар ұйымдастырған. Сонымен қатар полиция қызметкерлері дүкендерді аралап, жасөспірімдерге ішімдік, шылым сатуға болмайтындығы жайлы түсіндірді. Бұл жасы кәмілет жасқа толмаған балалардың сабақты бес сауат босатпауға, бос уақыттарында немен айналысатынын біз соның бәрін қадағалаймыз. Егер де балалар қылмыс жасап, біз айтқан шараға көнбесе, сабаққа келмесе, біз оларды бізде поселок керней дейді, арнайы оқу орындар жасөспірімдерге арналған, біз сонда балаларды сонда жібереміз. Октябрь аудандық полиция бөлімінің қызметкерлері мұндай алдын алу шаралары жиі өткізіліп тұратындығын тілге тиек етті. Естеріңізге сала кетейік, 11 ақпанда бастау алған акция 15 ақпанға дейін жалғасатын болады. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Францияда дзюдодан өткен Гранд Слэм спорт бәсекесінен жерлесіміз Ислам Бозбаев күміс жүлдемен оралды. Париж төрінде ел абыройын асқақтатып келген боз кілем шебермен қаламыздың жас спортшылары және де бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері кездесті. Жиын барысында Қарағанды облысының спорт басқармасы спортшыға 500 мың теңге көлемінде қаржылай сыйлық тарту етті. Франция елінде дзюдодан өткен халықаралық турнирге Қазақстаннан 15 спортшы аттанған болатын. Олардың тек үшеуі ғана жүлдемен оралды. Соның бірі қарағандылық Ислам Бозбаев. 27 жастағы боз кілем шебері бұл турнирде 5 кездесу өткізіп, тек финалдық бәсекеде оңтүстік кореялық балуанға есе жіберіп, күміс жүлде иеленді. Атап өту керек, Ислам бұған дейін де талай додаларда ел абыройын асқақтатып, жүлдемен оралған. Халықаралық дәрежедегі спорт шеберінің ендігі арманы 2020 жылы Токио қаласында өтетін Олимпиада ойындарында чемпион атану. Хорошо прошел в целом. Турнир жоғары дәрежеде өтті. Әрине, бұл бәсекеге кілең мықтылар жұмылдырылды. Себебі бұл турнир спортшы үшін маңызы зор. Қарсыластарым туралы айтатын болсам, барлығы мықты. Бүтіндей бір елдің намысын қорғауға келген соң аянбай тер төгу керек болды. Менің ойымша, біз артқан сенімді ақтадық. Енді біз алда болатын додаларға дайындаламыз. Бүгінгі өткен баспасөз жиынында Қарағанды облысының спорт басқармасы Ислам Бозбаевқа 500 мың теңге көлемінде сыйақы берді. Исламның жеке бапкерінің айтуынша, ол бұл турнирде жоғарғы дәрежеде өнер көрсетті. Сондай-ақ Сергей Мырза спортшыға үлкен сенім артатындығын жеткізді. Результат, который мы сейчас имеем, как уже было сказано. Бұл турнирде біз тынымсыз еңбектің арқасында жақсы нәтижеге қол жеткіздік. Ислам бұл додаға жақсы дайындалды. Міне нәтижесін көріп тұрсыздар. Ислам әлі талай жүлделер мен бізді қуантады деп ойлаймын. Бізге қолдау көрсеткен әріптестер мен жанкүйерлерге алғысым шексіз. Естеріңізге сала кетейік, бұл турнирде қазақстандық спортшылар 2 күміс пен 1 қолаға қол жеткізді. Енді боз кілем шеберлері бір айдан соң Ресей елінде өтетін халықаралық турнирге дайындалатын болады. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарым осы. Егер қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 420649 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Аман сау болыңыздар.